Жалғастырамыз. Өскеменде соңғы бірнеше айда электр энергиясы үшін төленетін ақы көлемі артты десе жергілікті тұрғындар және оның ешкім түсіндірер емес. Негізі электр қуаты үшін белгіленген тариф көтерілген жоқ, ал түбіртектегі төлем көлемі болса ай сайын өсіп жатыр дейді олар. Тұтынушылар назы тілші материалында. Мынау мінекей біздің пайдаланып отырған күнделікті өмірдегі чайнигіміз, мынау біздің плиткамыз. Нахима Ахметбекова 4 жылдан бері Есенберлин көшесіндегі осы үйде тұрып келеді. Зейнеткер жан-жан жолдасына күтім жасайды. Сондықтан бұл жанұя үшін әрбір теңнің өз орны бар. Соңғы кездері электр энергиясы үшін төлемнің біртіндеп қымбаттап келе жатқаны отбасының әлеуметтік жағдайына көп көрінер етті. Алдында 2000-2500 мың төлейтін, біз қазір 4000-6000 мыңнан келеді. Ешкім себебін айтпайды, ешқайдан түсініп біле алмады. Дәл осындай мәселе көші-қолаңның бәрін алаңдатып отыр екен. Қайырбек Көшеров тек өткен айда ғана электр энергиясы алдындағы барлық қарызын төлепті. Алайда қолына 10 мың теңге берешегіңіз бар деген түбіртек тағы келген. Жаққамызды байын төлеп жүргіміз 5 мың, 6 мың, кейде 3 мың. Осында бейілден баса көбейіп кетті. Жақсаңды, жақпасаңды тұр 7 мың, 8 мың қағаз тұр міне. Тұрғындардың шағымдануынан соң бұл жерге барлық жауапты сала мамандары жинала қалды. Тұрғын инспекциясы болса, түбіртектегі артық сома, лифт қызметі, кіреберісті жарықтандыру сияқты жалпы үй шығындарына қажетті төлемдердің кешеуілдерінен жинақталған болуы мүмкін дейді. Немесе қандай да бір қателік кетуі ықтимал екенін де жоққа шығармайды. Біздің ойымызша да сол есептеу құрылғыларындағы көрсеткіштер дұрыс жазылмаған. Енді барлық мамандардың басын қосып анықтайтын боламыз. Тұрғындардың әрбір шағымы жеке қарастырылады. Ал энергиямен жабдықтаушы мекеме өкілдері болса, енді әрбір тұрғынның шағымын зерттеп жеке-жеке есептеу жүргіземіз дейді. Айтуларынша төтенше жағдай кезінде қызметкерлер есеп құралдарының көрсеткішін жинай алмай қалған. Төтенше жағдай кезінде біздің мамандар әр үйге барып есептеу құрылғыларынан мәлімет жинай алмады. Сондықтан орташа есептеме жүргізілді. Ал ол бұрынғы төлемнен артығырақ көрсетілуі ықтимал. Сол себепті осындай артық төлем көрсетілуі мүмкін. Қалай дегенменде біз әр тұрғынның шағымын жеке қарастырып зерттейміз. Барлығымен қайтадан есеп айырсамыз. Өйткені тарифті көтерген жоқпыз. Керісінше 2%-ке кеміткен едік. Бүгінгі күні электр қуаты ақысының күрт өсуіне орай түсіп жатқан қоңыраулар жиілеп кетті дейді компания өкілдері. Сондықтан алда бұл бойынша толық зерттеу жүргізілмек. Нәтижесінде артық төлем анықталған жағдайда ол тұтынушылардың есепшотына қайтарылатын болады. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24.